Оралда бір аптада 5 бала түнде жоғалып кетті. Барлығында бір ортақ нәрсе бар еді. Ісінің түсуі. Ата-аналар жастық астынан тиын емес, қанға боялған сүт түсін тауып ала бастады. Тіс феясы ертегі емес екені сол түні дәлелденді. Осы видеоны соңына дейін көруге кеңес беремін. Сәлем, қорқынышты оқиғаларды сүйетін көрермен. Дайын болсаң, біз бастаймыз. Орал қаласы бұрын тыныш еді, бірақ күздің бір суық түнінен кейін бәрі өзгерді. Алдымен 7 жастағы Айсұлтан жоғалды. Терезе ашық, төсек суық. Ертеңіне тағы бір бала, сосын тағы. Барлығы түнде, барлығының тісі жана түскен. Ата-аналар полицияға сенбеді. Қалада сыбыр басталды. Ол адам емес деді бір әже. Ертегілерде тіс феясы мейірімді, ал Оралда ол аш еді. Балалар ұйықтағанда бөлмеге сыбыр естілетін, қанат қағысы емес, сүйек сықыры. Фея баланың аузын ашып, ісін емес, өзін алып кететін. Көршілер түнде бір баланың жылағанын естіді, бірақ терезеден қарағанда ешкім жоқ. Тек асфальтта ақ іздер, тіс ұнтағы. 9 жастағы Мадина тірі қалған жалғыз бала. Ол айтты, ол әдемі емес, оның аузы толы тіс. Ол мені иіскеді, әлі піспегенсің деді. Сол түні полиция Мадинаның жастығының астынан алтын тиын емес, адамның тісінен жасалған алқа тапты. Содан бері Оралда бір заң бар. Балалар тісін жастық астына қоймайды. Терезе түнде ашылмайды. Ал ең бастысы, тіс түскен түнде бала жалғыз ұйықтамауы керек. Өйткені тіс феясы әлі тірі, ол тек күтіп жүр. Бұл туралы полиция ешқашан айтқан жоқ, бірақ Орал қалалық ауруханасының түнгі күзетшісі сол түні есінен танып қалған. Ертең оны балалар бөлімінің алдынан тапты. Қолында кішкентай жастық, жастықтың ішінен тиын жоқ, тіс жоқ, тек жазу бар еді. Қанмен жазылған: балалар менің тамағым. Сол түні ауруханадағы 3 бала бір уақытта айқайлап оянды. Олардың аузы бос еді, барлық тістері жоқ болатын. Ертең медбике бір баладан сұрады: кім келді? Бала сыбырлап жауап берді: ол қанатпен емес, ол төбеден жорғалап түсті. Аузында біздікі сияқты тіс емес, ересек адамдардың тісі бар. Сол сәтте аурухананың жарығы өшті. Аурухана терезесінен төмен қарағанда қардың үстінде тістерден жасалған шеңбер жатты. Ортасында бір сөз: келесі сен боласың. Сол түні Оралда бірде-бір бала жалғыз ұйықтамайды, ал тіс феясы әлі аш еді. Егер видео ұнаса, арнаға тіркеліп лайк басып, өз пікіріңді қалдырып кет. Әрине, мен оқимын. Қазақша контенттің дамуына қолдауларың қажет.